орынға келген кезде Абдулла ибн Масғудты пайғамбарымыз шеңбер қылып сыртынан сызады да, одан кейін айтады: Абдулла, мына шеңберден сыртқа шығушы болмақ құрисың дейді. Сөйтіп әрі қарай Абдулла ибн Масғудтың риуаяты: тұрмын дейді, жанынан бірдеңелердің топ-топ болып өтіп жатқанын көріп жатырмын дейді. Бірақ пайғамбарымыз шеңберден сыртқа шықпас дегеннен кейін, сол шеңберден сыртқа шықпай тұрдым, бірақ жанымнан бірдеңелердің топ-топ болып өтіп жатқанын сезіп жаттым дейді. Bir кезде Мұхаммед алейхиссаламның алыстан дауысы естіледі, біреулермен сөйлесіп жатқанын естідім дейді. Одан кейін білесің бе деді, бүгін менімен кездесуге 70 мың жын келді. Сол 70 мың жылдың барлығы исламды қабыл етті деді. Міне бұл пайғамбарымыз Мұхаммед алейхиссаламмен жындармен кездескен орны болғандықтан Сауд Арабиясы мемлекеті осы тарихи орын қалсын деген мақсатпен осы жерге мешітті салып қойды. Ол мешіттің атын жын мешіті деп аталды. Сондықтан жын мешіті деп аталу себебі осылай. Құрметті Нұр Қазақстан қажылары, Алла тағала зияраттарымызды қабыл етсін. Әмин. Алла.